Қайырлы күн қыздар. Бүгін қазақтың ұлттық тағамдарының бірі майсөк, яғни тарының жасалу жолымен бөліскім келеді. Бұл тағам ораза кезінде тойымды керемет тағамдардың бірі, әрі жеңіл, жасалу жолы да оңай. Ол үшін бізге 250 грамм тары қажет болады. Ол тарыны таза ыдысқа салып, үстіне қайнап тұрған ыстық су құйып, 2-3 қайтара жуып шығасыздар. Ең басында тары осындай кір болады, суымыз қап-қара болып шығады. 2-3 қайтарадан кейін ол тап-таза суға айналады. Осындай ситаның көмегіменен әр жуған кезде осындай суын сарқып алып тұрыңыздар. Мен бұл жерде 3-4 қайтара жудым, әбден ағарғанша араластырып жуып, суын төгіп тұрдым. Бұл майсөк тағамы сонау заманнан бері келе жатқан қазақтың ұлттық тағамдарының бірі. Бұл майсөкті кей жерлерде қуырып та қуырмай да жасауға болады. Майсөктің пайдасы өте көп. Сондай тойымды, жеңіл, витаминдерге бай, әрі пайдалы тағамдардың бірі. Мінекей қыздар, менің тарым тазарды. Енді осы тарының үстіне тары батып тұратындай етіп су құямыз, және 15 минутқа бетін жауып қоятын боламыз. Міне 15 минуттан кейін оны суын ситаның көмегімен тағы да әбден сарқып аламыз. Ешқандай суын қалдырмай қыздар, асықпай әбден сарқып алыңыздар. 15 минуттың ішінде осылай тарымыздың көлемі үлкейіп бағып тұрады қыздар. Мінекей қыздар, біз тарының суын әбден сарқып алдық та, үстінен ыстық сүт құямыз. Бетін жауып, тағы да 15 минутқа қалдыратын боламыз. Мінекей 15 минут өтті. Тары сүтті өзіне сіңіріп алады. Енді тарының үстіне өздеріңіз тәттіні жақсы көретін болсаңыздар, қантты көбірек салсаңыздар болады. Мен өзім 100 грамм қант және 80 грамм сары май қосып араластырдым. Дәмі өте жақсы болды. Қатты тәтті болған жоқ. Қанты да барлығы татымды болды. Міне осымен қыздар, майсөк тағамы дайын болды. Егер де каналым ұнап жатса, подписаться етіп, лайк басып, қазақша каналды қолдап кетіңіздер. Соңына дейін көргендеріңізге үлкен рахмет. Жасап көруге кеңес беремін. Ас болсын қыздар.